Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біздің бүгінгі тақырымыз жасушаның негізгі компоненттерін анықтау деп аталады. Бүгін біз жасушаның органоидтарымен танысамыз. Бүгінгі біздің мақсатымыз осы. Негізінен жасуша дегеніміз не? Жасуша дегеніміз тірағзаның, кез келген тірағзаның құрылымдық қызметтік бірлігі. Әрине, бұл вирустарға сай айтылмайды. Себебі вирустар ол жасушасыз тіршілік құрылымы. Былайша айтқан кезде, вирустарда жасуша жоқ, ол жасуша ішілік паразиттер болып табылады. Ал қалған тірі организмдердің барлығында беспачалық өсімдіктер, жануарлар, бытыранықтар, саңырауқұлақтар, бұлардың протистер, осы пачалықтардың барлықтарында әрине тіршіліктің ең кішкентай бөлігі жасушадан тұрады. Сонда жасуша дегеніміз тірі ағзалардың құрылымдық қызметтік бірлігі. Енді өсімдіктер мен жануарлардың ұлпаларын түзетін жасушалар типтері, пішіні, мөлшері, ішкі құрылысы жағынан әртүрлі болып келеді. Ерекшеленеді, бір-бірінен ерекшеленеді. Бірақ тіршілік қасиеттері, олар зат алмасу, көбею, өсу, өзгергіштік, даму, тітіркенгіштік деген қасиеттердің барлықтары тірі организмдерге, тірі ағзаларға тән қасиеттер болып саналады. Енді жасушаның ішінде болатын, жасушаның белгілі бір, жасушада белгілі бір орны болатын, белгілі бір қызмет атқаратын құрылымдар бар. Оларды органоидтар деп атайды балар. Органоидтар деп атайды. Сонда жасушада органоидтар болады. Барлық типтегі жасушалар бір-бірімен тығыз байланысқан үш негізгі компоненттен тұрады. Оларды енді талдайық. Бірінші, сонда қанша компонент болады дедім? Үш компонент болады. Бірінші компонент ол оның жасушаның беткі бөлігін түзетін құрылымдар. Жазайық. Жасушаның, қысқартып жасамыз балар, беткі бөлігін түзетін құрылымдар. Оларға не жатады деп ойлайсыңдар? Сонда бірінші кез келген жасушада кездесетін үш негізгі компоненттің біріншісі ол жасушаның беткі бөлігін түзетін құрылымдар болып табылады. Ал оларға не кіреді деп ойлайсыңдар? Әрине, ол жасушаның сыртқы мембранасы. Сыртқы мембрана. Екінші, жасуша қабықшасы. Жасуша қабықшасы немесе балар цитоплазмалық мембрана. Немесе цитоплазмалық мембрана. Цитоплазмалық мембрана. Ал екінші компонент не болады? Екінші компонент тұтас арнайыланған құрылымдар кешені. Жазайық. Екінші компонент тұтас арнайыланған компоненттер кешені. Арнайыланған компоненттер кешені. Немесе құрылымдар кешені. Құрылымдар. Кешені.
Ал оған не жатат деп ойлайсындар? Бұларға балар органоидтар, құрылымдар кешені, әрине бұлар органоидтар. Органоидтардың аттарын білеміз, оны жазбай қояйық. Эндоплазмалық тор, Голжи аппараты, немесе жиынтығы, рибосома, митохондрия, одан кейін лизосома, бұларды не деп атаймыз? Вакуоль, бұларды органоидтар деп атаймыз. Сонда екінші компонент тұтас арнайланған құрылымдар кешені. Бұлар екінші компонент болып табылады. Ал үшінші компонент не? Әрине, ол жасушаның басқару органы, органоиды ядро болып табылады. Ядро. Сонда ядро. Ядро цитоплазмадан бөлініп тұрады. Қалай бөлінеді? Олар екі мембрана арқылы бөлініп тұрады. Бұлардың мембраналарында саңылаулар болады. Енді ядроның құрамында не болады? Ядроның құрамында әрине ядро шырыны болады. Ядро шырынын кариоплазма деп атайды. Былайша айтқанда біз ядро шырыны дейміз. Мұны былай жасайықшы болар. Ядрода ядро шырыны болады. Одан соң хроматин болады. Және тығыз денешік ядрошық болады. Міне, жасушаның негізгі үш компоненті, кезгелген жасушаның үш компоненті осы үш бөліктен тұрады. Ұмытпайық, е? Сонда кезгелген жасушада осы үш бөлік болады. Жасушаның ішін толтырып тұратын сұйықтықты әрине біз цитоплазма деп атаймыз. Цитос клетка, жасуша, плазма сұйықтық. Ал ядроның ішін толтырып тұратын сұйықтықты кариоплазма дейміз. Карион ядро, плазма сұйықтық. Түсінікті ғой, сонда органоид деген сонымен не екен балар? Жасушаның ішінде белгілі бір қызмет атқаратын құрылымдар. Осыларды не деп атаймыз? Органоидтар деп атаймыз. Енді бір жасушалы ағзаларда, лейкоциттерде, яғни барлық жасушалар, барлық жасушаларға тән қасиет, оларда зат алмасу. Оларда эндоцитоз, экзоцитоз болады. Сонда жасушада болатын процестер қаншаға бөлінеді екен балар? Жасушадағы зат алмасу. Нешеге бөлінеді? Экзоцитоз, эндоцитоз. Эндоцитоз дегеніміз, эндо дегеніміз ішкі ғой, ішке жасушаға сонда зат алмасу нәтижесінде заттардың енуі. Эндоцитоз. Эндоцитоз екіге бөлінеді. Біреу фагоцитоз. Фагоцитоз дегеніміз жасушаға қатты бөлшектердің енуі. Екінші пиноцитоз. Пиноцитоз дегеніміз балар, ол сұйық заттардың тамшы түрде жасушаға енуін пиноцитоз дейміз. Сонда жасушаға тән қасиеттердің біреуі ол зат алмасу болып табылады. Енді жасушадағы органоидтарды тағы да біз не істейік балар? Оларды жіктейік. Жүйелейік. Жіктеген кезде қандай? Ол мембранасына байланысты органоидтар. Байланысты органоидтардың жіктелуі. Жіктелуі. Бұны біз үшке. Бірінші мембранасыз органоидтар. А мембранасыз дегеніміз, онда мембранасы жоқ органоидтар. Сонда бірінші органоидтар типі қандай болды балар? Мембранасыз. Мембранасыз.
А мембранасыз органоидтарға не жатады? Мембранасыз органоидтарға әрине ең бірінші айтатын органоид балар, ол жатады рибосома. А рибосомада не жүреді? Есімізге түсірек өткен сыныптардағы білімізді рибосома жатады. Рибосомада нәруіздің биосинтезі жүреді балар. Не жүреді екен? Нәруіздің биосинтезі жүреді. Микроэлементтер, талшықтар, кірпікшелер жатады. Талшықтар. Кірпікшелер. Балар, талшықтар және кірпікшелер, олар қозғалыс органоидтары дейді. Ал осы қозғалыс органоидтарында мембрана болмайды. Осыны есімізге түсірек. Және микротүтікшелер. Ал екінші ол қос мембраналы органоидтар. Мембранасы екеу деген сөз. Қос мембраналы органоидтар. Қос мембраналы органоидтарға митохондриялар мен пластидтер жатады. Қысқартып жазайық. Сонымен қос мембраналы органоидтарға балар митохондрия плюс пластидтер жатады. Мен П деп қойдым қысқартып, оны пластидтер дейміз. Бұлар қос мембраналы органоидтарға жатады. Бұлардың балар, бұл автономиялы органоидтар деп аталады. Бұлардың өзінің ДНХ-сы болады. Сондықтан бұлар автономиялы органоидтар деп аталады. Ал енді үшінші мембранасына байланысты жасуша органоидтарын жіктеген кезде үшінші типті жіктеуге бір мембраналы органоидтар жатады. Бір мембраналы органоидтар. Бұларға не жатады? Бұларға эпита. Эпита дегеніміз эндоплазмалық тор. Голжи жиынтығы. Немесе голжи кешені деге. Голжи кешені, голжи жиынтығы деп айтамыз оны. Кешені. Лизосома. Және әртүрлі типтегі вакуолер жатады. Міне балар. Біз компоненттермен таныстығы, сонда жасушада, кез келген жасушада үш негізгі компонент бар. Біреуі, ол мембрана. Олар сыртқы мембрана, жасуша қабықшасы немесе цитоплазмалық мембрана дейді. Екінші, ол органоидтар. Үшінші, ядро. Сонда бүгінгі сабақтағы жасушаның негізгі компоненттерін анықтау деген тақырып сендерге түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.